Бля, шеф, дарбызды өлтіруін өлтірдік. Енді не істейміз? Арттан біреулер біліп қойса ше, не? Кім біліп қояды дейсің, бос бар ғой бізде. Бос бәрін шешеді ғой. И есіңде ма, алдыңғы жылы ма, біреуді өлтірген едік қой. Аш, кім? Бос қой. Алло, бос. Алло, кім, Алдар? Не істейсіңдер? Бос, не істеп қойыппыз? Е, көп сөйлеме, бля, кімді атып жүрсіңдер? Бос, енді ол өз кінәлі болды, ақшаны ұрлап кетті дегенде, енді бос, сен өзіңіз бір жақты қалатын шығарсың мынаны. Е, ол жастай бауыр. Аттарына менттер түсіп, қашан көттерін жауап бермейсіңдер? Өздерің көттерін, өздерің жандарына қыстауы. Блядь. Не ұстап тұрсың енді бұның қолына? Тығыз. Көмсей болмай. Блядь, кеттік. Дарбыз! Дарбыз дауысы да шықпайды ғой. Жан досым еді ғой. Қаяқтан табамын, кіммен дос боламын? Қалайсың, Тамар? Дарбыз? Иә. Тірісің ба, не сен? Иә, тірімін. Қалай тірі қалып қалдың сен? А, о, қолыма тиді ғой, қолым жырып кетсе бола ма? Ой, Ойбай ай, мама ұрсып ана жерде ше. Қорқып кеттің ғой мен. Қайда білесің сен қолыңа тиген? Сен қолыңа тигенге бола паника шығарып, талып қалып сен ше. Ей, просто қазір тұрсам тағы да ататын еді ғой, просто ойнату керек болды да, е. Көрдің ба, мен сен үшін жыладым ғой. Дарбыз, дарбыз. Ей, Тамыр, Тамыр. Яқшы көремін ғой сен. Мен яқшы көремін. Иә? Ана екі долбоебтарды не істейміз? Ё-моё! Қай долбоебтарды айтып отырсың? Шеп ше ана есі атып тастаған ше. Ха! Е, солардан ақшаны алмай ақ қояйықшы. Е, неге? Е, просто кеше намыс қайда, ақша, ақша деп айтып тастағанбыз, ұят болып қалады ғой. Мен жүрегіме тиіп кетіп, білесің ба? Намыс қайда дегенде бүйтіп отырып қалдым, ойлаймын. Не істейміз ә қалада? Қарным ашып кетті, бір күн болды тамақ жемеген. Қойшы, жүр, мен саған тамақ беремін. Тірі қақпа. Қолымызда із қалып кетті демеген, е? Сен тауық болмаса болған пісірді. Егер бір күн Бір. Егер бірге сен. А? Так, жібер, жібер. В пороге Нику подъехал, Соутсайд дерзай, ты знай, нас не поменять, нам не надо лайк, качаем блай да блай, готов? Он да давай, а. Соутсайд, а буди рядом, качает трек, свежак подъехал, это новый трэп, кэп, мент. Нам не интересно здесь, ты знаешь, кто на микрофоне, это новый рэп. Гангстер стелет, гангстер стелет, валит 7-9, тихо стелет, ты знаешь, на прицеле МК-922 стреляет в Мэрин, а, в Мэрин, черном Мэрин. Блять, стресс, блять! Не наш, не мое, важнее, когда будет лимон, тип-топ, я топ. Братан, Бля, жабал, сука, бля. А? Сука, а? Кел. Ей, братан, Е. байқамай өлтіріп алдық. Қашып жүрсіңдер екеуің, ей. А, нахуй қашып барасыңдар, бля. Байқамай, братан, байқамай. Не байқамай, блядь? Байқамай өлтіріп алдық. Не байқамай туылып қалып нахуй. Сука, блядь. А, нахуй қашып жүрсіңдер сендер? Дарбыз өліп қалды. Не дарбыз, блядь? Не дарбыз? Өлтіріп алдық. А, сука, блядь. Әти істемедік, әти істемедік. Вы, да, блядь, короче, блядь, бүкіл қалада адамдар өлтіріп жүрген, а, который? Жо, жо. Ай, ебаный в роттар, блядь, попали нахуй, короче, детский колонияға нахуй екеуі, сука. 10 жыл, 11 жыл, сука. Е, братан, ты чё? Ауыр ғой, братан. Братан, А? братан, жолын жасайық. Е, маған, сен нахуй, қандай жол нахуй? Не сендер какой-то мен что ли, блядь, там ақшаға сатыла салатын? Сука, маған тоқайтпа екеуіңе нахуй. Брат, жақсы ақша бер. 10 жыл, 11 жыл, көп сөйлемеші. Теңге емес, доллар. Доллар? Давай, давай, продолжай нахуй. Все, бля. Бір пачка доллар. Бола ма? Бір пачка доллар. Доллар? А? Короче, на, до обеда жду здесь, на, хорошо? Если, сука, блядь, на. Короче, лақтырып кетесіңдер осы жерде. Я вам хорошо, Все, блядь? брат. Детский колонияда пиздец жүретін щеголдар бар, на. Көтті, давай, сен тап қолын, на. Сабал, темекі бар ма? Шешеңнен бучок, бучок. Ой, бля, шекпеген сияқты ғой мынаны. Сука, бля, жіп-жіңішке темекі, сука. Қарным тойып қалды. Мантылар дерске енді. А, душе рахмет саған, там. Иә, ничего. Ана официанткасын айтсақ, соска қолын ұстап алды ма? Айтпашы, көздері деген мөлдір көз. Ұнап қалды тоғыз маған бар. Маған да. Иә? Тып-тыныш қой енді. Чё-то район тып-тыныш қой, иә? Иә. Қарасай. Ойыншық қой бұл. Жоқ, ей, шын сияқты. Ойыншық, ойыншық. Ойыншық деймін, ей. Жындеріңе ма, бер жерде кетпе. А, құлағым. Шын ғой мынау, ей. Не істейміз? Пистолет. Тамыр. Ау. Давай щеголдар қорқытып көп ұстап ары бері ақша алып қоямыз. Қой, ей, оны болмайды онда. Ей, родной. Ұят қой онда, ей. Ей, қашаннан бері ұят болып қалды сенде. Давай щеголдар сындырып аламыз, ақша пайдаланайық та енді. Мен саған сенемін, дұрыстап істейсің ғой бәрін, иә? Құдай берді ғой, ей. Кеттік. Кеттік. Құдай берді ғой. Құдай берді ғой, ей. Ема, өмірім шекер болып кетті ғой. Заебал анамен, санашы ақшаны. Бош заебал, ей. Сана. Жетеді мынау. Жете ма? Тез құлақшы. Мен тез. Неғып кешігіп жүрсіңдер? Сіздерге до обеда дедім ба? А? Или что, мне делать нехуй, что ли, а? Қанша мына жерде? 5000. Доллар. 5000? Көтіңе тық 5000 доллар. Не, бля, адам өлтіріп мен 5000 доллар сатып алмақшысыңдар ма не? А? Еш, мына ақшаға, блядь, тауық өлтірсең жаба алмайсың көтіңді, блядь. Или, бля, апарып қамап тастайын ба екеуі тұрған Жоқ, жеріне, сука, а? тамамыз, тамамыз. Қанша дейсіз өзіңіз? Қанша десе болады? 50. 50 000 ауыр ғой, братан. Ей, мазың сікпеші. Өзің көтің ауыр, мақма? Табасың, короче, 50 000 доллар. Или, блядь, екеуіңді апарып детский колонияға. Братан, 50 000 көтіңді таба алмаймын. Все. Давай. Ей, көтіңді беріп табасың ба, алдыңды беріп табасың ба, короче. Білмеймін да, ничего не знаю, короче. Сағат кешке 7-лерге дейін нах. Ну, 7 емес, 6:30-ға дейін. 50 000 доллар қолыңда болатын болсын. Если жоқ болып кетсеңдер, түрлерін жаттап алдым ғой. По-любому тауып аламын қалада. Хорошо? Так что, кешке дейін, блядь, 50 000 күтетін боламын. А? Или, блядь, тағы да 5000 доллармен кетесіңдер ма? На ақшаны. На, екеуі, блядь, Себастьян. А, сущный қазайма. А, бля, неде? Бұл жерде емес. Короче, заброшкада жолығамыз. Аль-Фарабийскийде. Иә. Давай ақшаларды теріп алып кет мына. Пиздюк, бля. Брюс Ли ма, немене бәле? Джеки Чан ғой, Джеки Чан. Кеттік, сындырып тастайықшы. Жаман төбет сияқты ғой. Ей, Ау, парень. Ей, қалтаңда не бар? Тез тез шығар. Бош тез, уақыт жоқ. Тез тез. Тоқта, тоқта, қазір шығарам. Қазір шығарам. Иә. Қуасың ба сен не? Ош, кел давай, кет. Тоқта, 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 тоқта. Тоқта. Не істеп жатсың? Кел, кел. Ей, тоқта, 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 тоқта. Не қылып жібердің өзі? Тоқта, тоқта. Кел. Болды ма, давай кел енді. Ей, тоқта, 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 тоқта. Немене бәле, я, бүйтіп киіммен төбелесе алмайсың ба? Тоқта, тоқта. Мен Болса шешін төбелесем, айырып тастаймын, не кетсін? Газ күте тұр. Газ, газ, газ. Әлі бер. Болдың ба? Кел енді. Тоқта, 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 тоқта. Е, болды. Тұрсыңмен төбелесе берсең, немене бәле? Е, атак мен 3 жыл UFC-ге қатысқам. Денем бітіп қалып, қарсы бітіп қалып ғой. Бір жүн жоқ қой. Көкірегімде жүн жоқ. Сақал мұртым жоқ. Қолтығымда жүн жоқ. Қолтығыңда жүн бар екен, жаба салшы, брат. Төбелесесің ба, әке? Сен охуел ұр. Ойбай. Құрсын, кеттік. Қаш, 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 қаш. Өлә. Қолтығым жүн алғанда айырып тастайтын мен. Түгел, түгел. Сіз сұрағандай. Елу полный ғой. Бос да. Айнал. Сен. Е, ана бала жаз жібермей ма, е? Білмеймін, сен ғой ұрған. Е? Сен кетірген болды. Мен сенің үшін ұрдым ғой оны. Жаттың ғой талып. Мен бәле ана. Не болса да білгестерге бәрі. Шәлдірең. Уа. Ешкім біліп қоймасын, не істейміз, тастай жібереміз ғой мына бүйтіп. Е, жоқ, ей. Сен де тұра берсін. Тұра берсін. Ертең мүре біреуімді керек болады. Ақымақ. Мейлі онда. Ой, тоқта, тоқта, тоқта. Тарт қолыңды, біледі, ей, қолыңды тарт. Отыр. Әкел ақшаны бер. Ақшаны әкел, біле. Салдың да, біле. Еш. Бош па, десең? Брат, не болды? Дарбыз көке келесі серияға түспеймін дейді. Түспеймін. А, неге? 97% адам подсоса етпей көреді екен. Иә. Иә, достар, сіздер егер де Дарбыз көке сериалының 6-шы сериясын көргілеріңіз келсе, онда подписчикті 20 мыңға жеткізіп тастаңыздар. Иә, және де лайк басып, ұнаған жерін достарыңызға жібереміз. Иә. Ырзасың ба енді? Иә. Болды. Көргендерге сенеміз. Жыламай, Алла, блин.